Бұдан бұлай EGOV мобильді қосымшасында және EGOV электронды үкімет порталында несие алудан ерікті түрде бас тарту туралы өтініш беру арқылы өзіңізге несие алуға шектеу қоя аласыз. Несиелерді алуға салынған тыйым ең азы 6 айға белгіленеді. Белгіленген мерзім аяқталғаннан кейін шектеу автоматты түрде алынып тасталады. Сондай-ақ шектеулерді кез келген уақытта алып тастауға да болады. Айта кетейік, өтінішті азаматтың өзі ғана толтырып, ерікті түрде несиеден бас тарта алады. Егер азаматтар өз атынан несие алуға шектеу қоя тұра, банк несие берсе, азаматтар міндеттемелерді орындаудан босатылады. Несие алудан ерікті бас тарту қызметі EGOV Mobile қосымшасының басты бетіндегі танымал қызметтер бөлімінде қолжетімді. Дәл осы қызметті egov.kz порталының азаматтарға кеден және салықтар, экономика және қаржы бөлімінен алуға болады.